Иран-Ирак шекарасында зілзаладан қаза тапқандар көбейіп келеді. Соңғы мәліметке қарағанда 330-дан астам адам мерт болып, 3950-і жараланған. Құрбандардың көбі Иранның батысындағы Керманшах провинциясының Сарполье-Захаб қаласының тұрғындары. 7,3 балдық жер сілкінісінің ошағы Ирактың шығысындағы Халаб жағаласынан 31 шақырым қашықтықта анықталды. Иракта бұл апаттан 7 тұрғын жан тәсілім етіп, 531-і жараланған. Олардың түгелгі жуығы Күрдістан автономиясынан. Құрбандар саны әлі де өсуі мүмкін, қазір іздеу-құтқару операциялары жалғасып жатыр.